алейкум, эфирде хабарлер, студияда мен Фатима Сейдаметова, чалышам, бешімдікі дақаға бөлі малымат. Туризм ве санай саларында регионын инкешафы, Қырымда точка кипения адлы яңы джемат мейдан ачылачақ. Қырымнан юзым джелігі Русияде үчінші ерні алды. Если башлы адамлар үчін Құрбан байрам, Мелі телерадио шыркетнің қадимлерінден қайырлавлар. Яңы рахами донатмақ мезжеттің үчінші санлы поликлиникасында чалша. Қырымда су спорт чешітлері бойынша олимпик азырлық меркезінің құрушылығы насыл дәрежеде. Владимир Путин Таврида трассасының құрушылық кетішатынен мемнун қалды. Елны президент Бұрхач Куны Хевельсі Қырымға ұшып келген күні көрді. Бұл уақытта трасса құрушылық генерал тұш қызметшісінен көрішкен уақыт хабар етті. Таврида елында әрекет тахмин етілген мүддеттен 3 ай Хевельсі ачылачақ. Бұл 2020 сененің сентябрь айыдар. Яңы Таврида трассасының құрушылығыны Санкт-Петербург шыркеті алып бара. Дөрт жолақлы араба жолы Қырымның яңы нақлет системасы инкешафының темелі ола жақы бұрынжы еді қысының ұзынлығы 251 километрінің тешкілі тежек. Сергей Аксенов Киевнің қырмулары үшін Шымали Қырым каналыны қапатмақ тұрышуына девлет терроризмы деп адлада. Бойлі фықырны Джумхурет елбашчысы өз Фейсбук сәйфесін дене шаратты. О, яңы Украина кеметінің канал қапатылығы доғыру ве оқуқы стратегия деген фықыр ақта бойлі тевсір қалдырды. Бұның себебі саде Украин сиясеті Киевде дегілде Вашингтон ве бір сыра ғарби пайтақларда белгілене. Қырымның Суфхамачавы ғарбының Русияге қаршы стратегияның қысмыдар. Оның үшін Украина мемурларының фықыр юрсетуіне Бахмадан Хамачав тоқтатылуы яда девам әттірлуі ақта қарарлар Днепр сайлерінден ұзақта қабул әтілечек. Аксенов емен ярмаданы сусыз қалдырмақ, бұл Киевнің дегілде Америка қошма штатларының қарары. Украин пайтақтында бөлі әрекетлерге мұстақыл шекілде кетшіп олмаз әділер. Суфхамачавы Киев істеген нәтижелеріні бермеді. Қожалық ішімлік ихтияжылар үшін суф етішмемезлігі жоқ. Ярамаданың иқтисадияты инкешаф етті, туристик ақым арта. Көй қожалығы яны шарайтке алышты, ама бұңа бақмадан 2 миллиондан зияды адамыны суфдан марум етмек тырышывы дәвлет территориямыздың бір шекілідір. Қырым юзым жылывови юзым бақчыларының мейданлығы бойынша Русияде үшінші ерге чықты. Мейва емош өсімліклер мейданлығы бойынша Қырым 11-ші ерде. Мейва ве емош жылывы бойынша есе 6-ші ерде. Бұл уақытта Қырымның құ қожалығы везірі Андрей Рюмшин хабар етті. Қырым аграрийлері шетелден кетірілген фиданлар еріне ярмадада селекция етілген мейва ве юзым тіреклеріні өсірмеге әзірлар. 2017 сене мейва тіреклері фиданлығының темелі қойылды. Оның мейданлығы 6,5 гектар. Бұл жерде бір жылда 2 миллион фидан өсіріледі. Импорт денештірілігі мәселесі Қырым Джимхуриеті үшін әр вақыт актуалды, чүнкі импорт экспортларға көре чоқча әді атта санкциялар ақта сөз юрсетілмеген вақыт. Хамача вет санкцияларға Бахмадан Қырым аграрийлері яқшы берекеді жиялар, яқшы бақчалар ве юзымжіліклер сача, сүт истисалы ве айван сыравжылық мақсулатының көлемі арта. Фермер қожалықлары чалыша койның іштимай инфраструктурасы деніше. Везір қошты кекечкен сене бұл кезімділік бақчасы яратылды. О, 2020 сенеге жүр Қырымна 86 фазға фиданларнен темін әтежек. Кузде Вернадский адына Қырым Федерал университетінің бенасында точка кепене адлы лейха чылачақ. Бұл туризм весті салсасында Джумхурет мазны ве мемлекетнің кешафы тірмеге азыр олған тешкелятлары чун ачық мейдандар. Бұқта стратегик тешебеслер агентлігінің генерал мудері Светлана Чупшева бұлдарда. Қырым Федерал университеті агентлік нен бірабер лейха тізген али оқу вюртлардан бұрынжысы олды. Университет открывает двери сегодня не только для студентов, но и для бизнеса, для предпринимателей, для новых мыслителей, для гражданских активистов, для такой коммерциализации науки, в том числе, да, там, бизнесе, и вот для, наверное, более лучшей коммуникации, коллаборации между всеми участниками. Ну, мы считаем, что именно такая стратегия, она выигрышная и принесет, ну, абсолютно там новые форматы, новые проекты и новые формы сотрудничества.
Али Укувьюрт ве агентлик арасында жборлик уч йонелеш бонжа алубарлачах бусы нырлар экспертиза сөлей халар бонжа иш ве устазлық. Курбан байрам күнлері мейлет ве ватан седасы телерадио шыркетнан қадимлері қырымның қартларыны қайрладылар. Адет узре бұ күнлерде мұқтаж олған инсанларға ярдым көстерілі ве оларға диққа тайрыла. Қайрлавларға бұзым телевизион тақымымыз да қошылды. Ялныс яшаған ярдымға мұқтаж олған 97 яшлы Шекуре Султанованы Курбан байрамнен қайрламақ үчін Миллет телеканалының Веватан Седасы радиосының қадимлері келділер. Шекуре, телеканалда Миллет радио Ватан Седасы сізің үшін бүгін келді. Байрамның қайрлай. Бұл сізе олсын. Енді, иншалла. Если башлы қадын Ахмеджит районының Мазынка көйінде яшай, әнді 7 ел давамында саны сынған сон отошектен тұрып оламай. Оны бақмақ үчін ер күн іштимай хадим келе. Ну, мен ұзы қартадам, нас үтеділер еқылдым бір тарафына, омызым сынды, абьерен көсті чықты, айтырым сынды, тобығым сынды. Ешілген таван, чатлақ диварлар, весынық пенджерелер. Ешамақ үчін әвде шарайыты йоқ. Нефақаджының екі оғлысы вефат еткен сон обойле вазиетте қалды. Шекуре бетаны да жиені баққа, офтыда бір сефер келе. Если башлық қадын өз нефақасына алмақ үчін жиеніне векелет намерес мелештірді. Телеканалының хадимлері Шекуре бетаны зиярет етіп, ярдым көстермеге сөз берділер. Шекуре Султанова қартлар әвіне көче біле, мында оны яқшы бақарлар. Құрбан байрам күнлері қартлар әвінде ақиқи байрам тешкілетілді. Нефақаджылар өгінде яш ойынжылар чықышта бұлыналар. Әсілі башлы инсанларны телерадио шыркетін қадимлері байрамнен қайырлайлар ве еркезге диққат айыралар. Келді қартларға, яғни оларыны сүйіндірмеге бөле күчік бір концерт программаны тешкілеттік ве біз алғанымыз көре, олар бұны пек дегенелер, яғни оларға шынды диққат керектір, егер де біз бұны япмасақ, кімлер япажақ? Нефақаджыларына емде мемурлар ве жимайчылар хайырладылар. Бұл Курбан байрамы еркезге тиме керек. Еркезін қысметі бар дүнияда. Язық ке қырым татарларда бөле әвілер бар. Язық ке бізге, бізді бөле оқсыз қартлар бар. Амма біз әпіміз бір тишкелатқа бақмадан келіп оларының қатырыны сорамақ. Оларын алыны білмек зорындамыз. Еркезін бойын борыжу. Ескі қырым татар халқ ерларыны Халиса Аблаева ве Фериде Аблязова иджирайет елер. Имам Бекир Адилов есе иләхилеріні ерлай. Аллам сауықыңызын берсін. Аллам кележекке де оразаны, ораза байрамды, құрбан байрамды көсірсін. Амин, ярабым. Аллам сауықыңызын берсін. Очень понравилось. Приходите еще раз. Султани Истакаева, Руслан Минаев, Герай Абдулаев, Асан Зивадинов, Миллет Ичун. Қырым татар тымсалеры татлы зиафет ве ананеве пыляв. Мұқтажыларға ярдым ве ойкен несілге ете бар. Қырым сәкенлері әсас мұсульман байрамларындан бұры Құрбан байрамның ұрфадетлеріні көтейлер. Ермадамызның пайтақтында ве оның әтрафларында сәкенлер байрамны бұрдемлікте қайдетмектейлер. Бұзы мұқберлеріміз Ақмезде чешіт көшелерінде тетбірлерінің мұсафырлері олдалар. Оларның асыл ве не ерде қаршыланғанлары Ақтанев Бетекелев қамыз. Бурчухрах ве Ахмечит қасабаларының 150-ге яқын сакені Құрбан байрамны қайт етмек үшін 44-ші мектепке келділер. Санада йылдызлар ве фәлі садлы ойын ве ер ансамбльлері. Бұл байрамны мектепте 2 йылдан берле қайт етелер. Эсас мақсат баларға мұсылман әдетлерін ашламақ. На сегодняшний день в нашей школе очень сильно развито дополнительное образование. И в частности, учителем дополнительного образования является заслуженная артистка Крыма Майя Ханум Анафеева, которая сегодня представила наших детей, своих детей, основными участниками этого события. Халық ерлары белый опять қасабасында янғарай. Эргил микрорайонын меркезінде юзлер же адам топлана. Садақа бермек зефетлернен паляшмақ ве уйкен несілге урмет көстермек. Бұл урфадетлер денышме қала. Более тып девамлы ғұрбетлік елларындан сон қырым татарларының мединеті жанлана. Біз ветанға яшамақ үшін келдік. Ветанны асламақ керекміз. Бір-бірімізді құрмет етіп яшамақ керек. Бір-бірімізді құрмет етсек, сөйіп сайсақ, ветанны сайыбы ола білеміз. Ескі сарай массивнан жимааты есе жәмінің азбарында тупланды. Эргел бенге яқын сәкен бера берлікте мұсульман байрамны қайдете.
Бусене фуальджилер Мамут Султан мемориятынен бераберлекте балалар ичун чешитек ленджилер тешкалятталяр. Буэнджах туфеклерден атув батутлар ве эстафеталар. Беш яшлы Бекер Джилялов, Реверс Раннинг, Янис Сыртнин, артка чапов ярышында курешта. Я думаю, что я вообще мог задом ходить, а так это вообще легко, ноги за... может запутаться, и тапок может лететь, а пока ты будешь за ним идти, пацан, который с тобой будет, он же выигрывает. Спорт ярышлардан ғайры балалар үчін ислам дені білгілері бойынша конкурс азырланды. Бойлелікнен балалықтан мусульман тербиесі берілі. У нас семьи в основном многодетные, и чтобы дети не отлучались от традиций, вот дети должны знать свои корни. И вот главное, чтобы дети приобщились и принимали участие, узнали, что у нас есть байрамы. Оразаве Курбан байрамлар ескі сарайда иң севімлі вечух адам топланған байрамлар олды. Ни на каком мероприятии так люди не соберутся, ни на дни рождения, ни на свадьбе, как на вот этих мусульманских праздниках. Им балалар, им бүйклер үчін бұй ерде естесал атылген дондырма татлы сюрприз олды. Бойле зиафет толу машнанен кетірілді. Так, у вас есть, давайте малышам, да? Который делается действительно на настоящих экологических продуктах. И мы надеемся, что всем понравится. И всех будет хороший, радостный вечер, хороший, радостный праздник. Соңра дондырма толу машина Ахмезжит районын тақта Джамикуэне елалды. Анда балалар татлы бақшы жалмақ үчін спортив конкурсларда іштырак әттілер. Ребят, не создаем пробку, мы не Севастопольская! Құрбан байрамның ананелерінден бары бу ашнен пайлашмах. Байрам намазындан сон адамлар құрбан чалалар, ет мұқтайжыларға пайлаштырыла. Тамам боли ананена мында девам еттірділер. Мы в долине решили также организовать вместе совместно с администрацией, проехали по нескольким населенным пунктам с раздачей мороженого, жертвенного мяса. Объединяем наш народ и показываем все наши исторические традиции. Бүгін адамлар денге бүгде қатайралар кеткете ерлі жәмеде байрам намазға чоқча мусульман топлана де ерлі имам Мусап Дурашитов. Әркізге тешеккүрлер білдірмек істердім. Майында үшін жематымызға, айры жематымызға, шу әвләдларымыза, балларымыза бізге келіп қошылғаны үшін. Чоқтан чоқ сау олсынлар. Мамут Султан Вадисанде Курбан байрам қайды тілі бұрафтыға созыла бөле. Мусульманларының невбетеке көршіва келеджек, сене ораза байрам ғарыст келеджек. Хабирлер тақымы Мелет телеканалы. Қырым қадынлары сағлам жауладжақ. Ахмезжетінің 3-ші санлы поликлиникасында зиманеви маммография кабинет ачылды. Яңы донатма әвелден қадынларының ярамай хасталықларыны анық әтмеге имкен бережек. Рентген аппаратына Жүмкіретмізнің сағлық сақлаф модернизация программасы бойынша сатын алынды. Мевзуның девамы бұзым Невбеті Келевқамызда. 60 яшлы Людмила Гавриляш судбезлерні тешкермек үчін 3-ші санлы поликлиниканың яны маммография кабинетіне келді. Бина оның әвіне яқын. Яни маршала Жукова соқақында ерлеше. Қадын сағлығыны тешкере. Услыхала за это, что тут открылся кабинет, зашла, знакомилась, мне понравилось, коллектив, такое все, вот просто порхаю, конечно, вот и решила сделать обследование. Тешкеревден сон Людмила Гавриляш сағлам олғанына анлады. Да, есть порядки. Кальцинаты, возрастные изменения у женщины. 40 яштан бойык епсі қадынларға екемлер ер екі ел суд безлеріні тешкермеге тевсие етелер. Қадының яшы бойык олған сайын онкология хасталығы сықча раст келе. 90% выявляемости малых форм рака благодаря цифровой маммографии на данный момент является самым лучшим. То есть благодаря установке такого аппарата нового, современного, мы можем находить до 0,5 миллиметров патологических образований. Яны донатма ярдымынен тешкеріп 20 даға девам ете мониторда 3 санееден фоторесым пейда ола. Емде адамның көкісінде дұйылған 20 кило ағырлық еріне тек 10 кило дұйыла. Пыльцеобразный штатив, который помогает вращению в различных плоскостях наклона. Плоскопанельный детектор, который находится вот здесь, произведен из специальных материалов, которые делают очень качественным изображение. Яны рентген аппаратны Жумхуриетіміздің сағлық сақлаф модернизация программасы бойынша сатын алдылар. Бұтын қырым бойынша 2 рахами маммограф бар. Ербірінің фиятты 13 миллион рублені тешкелете. Призывайте всех женщин
и нашего объединения, и не только нашего. Мы готовы принимать женщин из других поликлиник, что мы и делаем, кстати. У нас обслуживается уже 4-я поликлиника в нашем аппарате. Вот, и мы готовы женщин обследовать, только было бы желание со стороны женщин. Бусине үчүнчү санлы поликлиниканын экимлер 22 бин маммография тешкеривине кечермеге планаштыралар. Эльмаса Блакимова, Диана Бекмамбетова, Дмитрий Низовой, Миллет үчүн. Монолит ішлерімді екунденді тұш қызметчақ мезетке яқын ерде су спортшы шытлері бойынша олимпик азырлық меркезінде пенджерелеріні ерлештірі башлады. Бенат ұлысынен жамдан олачақ. Емдеанда бөктен бөк олимпик өлчілерде хавуз ерлешеджек. Не вақыт обекнің құрудшылығы екунлені жегі ақта Мухаммеди Кереев девам ете. Хавузның темел яратылмаздан эвел куручылар арматураны керекли алға кетерелер. Башта доғурталар, сонра эсе кыйыштыралар ве ерлештерелер. Узынлығы 50 метр олған бассейн сувда топ ойыны синхрон ялдав ве юксекліктен сычравлар кыбы спорт чешітлері үчін құрула. Елның сонына жетіш қызметчі дамны толы шекілді екенлемеге ве бинаны қыздыраджа қатнен ортмеге планлаштыра. Сейчас на объекте 75 человек и 8 единиц техники. Ведется устройство чаши бассейна 50-метрового. В этом месяце планируем залить чашу бассейна. Сейчас ведется работа по устройству опалубки и армированию плиты. Этот бассейн будет 50-метровым. Справа от меня уже установлены колонны. Здесь разместится трибуна на 600 мест. На объекте уже выполнен каркас фасада здания на 40%. Сделано более 400 квадратных метров остекления. Бу объект Русиады энземаневи олачақ суф спорт чешітлері ичун екі хатлы бинаға бүйіклерден ғайры балаларды хатначақлар. Олар ичун айры 25 метрлік хавуз хурылачақ. Сначала выставляется опалубка плиты днища бассейна, чтобы удержать эту всю конструкцию. Далее армируется. Усиления очень много. Трибуны будут находиться в этом месте, вот пока колонны еще не залиты. Сначала зальем перекрытие по профлисту, затем будет металлоконструкция трибуны. Екі хатлы меркезінің умуми мейданлығы 10 бин квадрат метрден зияды олачақ. Бинада МД фитнес салоны, сойынов, киенов одалар ве идманчыларының одалары айрылачақ. Все три бассейна очень нужны нашему Крыму. Да? Крыму вообще нету таких бассейнов, где бы люди могли бы тренироваться и в то же время плавать для своего здоровья. Умумен Джимхури бюджетен 1,5 миллиард рублейден зиады пара айрылды. Объектны 2020-сене юкенлемеге планлаштыралар. Мухаммед Зикиреев, Гера Абдулаев, Милет үчін. Февкуляде вазетлер везерлігінің хадимлері Қырымда 6 туташуыны сондырдылар. Оларының умуми мейданлығы 4 гектардан зияд едар. Бұ ақта Қырымның Февкуляде вазетлер идересінің мадбуат қызметі хабер етті. Ең бұйық янғынлар Қырымның Ислам Терек ве Ақшейх районларында юзберді. Ел себебінден атеш бақчыларға дар қалмасын деп, оларының чешіл тарафтан сондырдылар. Ақшейх районында янғын насос станцияларына ве орман елықларына телуке доғырды. Туташуыны бір саат ішінде сондырдылар. Оның себеплер экспертлер белгілейлер. Қырым Джумхури қан меркезі ярдым сурай. Керек олған вақыт мұқтажыларға қан қоймақ үчін потенциал донорлар керек. Қан ве оның маде ресурслары сақланылмақ ве толдырылмақ керек. Қабыл күнлері сат 8-ден улегеджі, сат 1-геджі, базар ертесі күнінден жума күні неджі. Жума ертесі күні саба сат 8-ден 12-геджі. Станцияның адресі ве телефон нумерасы экранларыңызда көстерілі. Байкал 23,5 сат ве 5 дақа ішінде. Бұл вақыт девамында дүнияда ең чұқыр көліні 3 экстремал ялдап кетті. Олар яңы дүния рекордыны қойдылар. Бұл Қырымның 2 сакіні ве Чечинистандан 1 ялдавжы. Олар 45 километрден 55 километрге жемесафені ялдап кетті. Ялдав Иркутск вилетінің Листвянка қасабасында августының 5-інде саба сат 5,5-да башланды ве августының 6-сында саба таңда 4:35 дақа кечкенде Бурятияның Выдрина көнде екінленді. Темыз Байкал үчінде падланған ялдавның мақсады жемачылықның диқатыны уникал гөл кірленуі меселесіне жел петмек олды. Шымдықыда қаға бойып сұхаберлер, келеджек яйын мұзны егірмі бұр бұчықта қай чермана сұхайырлақ шамлар.